Армысыздар, құрметті таңғы ас айдарының көрермендері. Жалпы көмірсудың адам ағзасына тигізетін пайдасы мол. Сондықтан мен сіздерге құрамында көмірсу бар тағам жеуге кеңес беремін. Демек, біз кептірілген жеміс қосылған кеспе пісіреміз. Ол үшін бізге азғантай қара өрік, сары өрік, алма, жоғарғы сұрып бидайынан жасалған кеспе, бірнеше жұмыртқа және жарты стакан сүт қажет. Алдымен ыдысты отқа қойып, мен алдын ала қойып қойғам, қайнап та жатыр екен. Алдымен кеспені саламыз. Кеспені салып, аздап тұз себеміз. Және бір-екі рет араластырып, қақпағын жауып қоямыз. Кеспе пісе берсін, кеспе пісіп жатқан кезде өріктерді тураймыз. Кеспе жіңішке болғандықтан кепкен жемісті, өрікті осылай жіңішке етіп турасаңыздар болады. Кептірілген жемістің жалпы пайдасы мол. Қайнатып компот жасауға, түрлі тағамға қосуға, тіпті кептірілген күйінде жесеңізде артық етпейді. Әсіресе қыстың күндері. Алайда балаларымызға осыны түсіндіре алмаймыз. Олар тек конфетті жақсы көреді. Ал мен кептірілген жемісті бала күнімен ұнатамын. Кептірілген жемістерді турап болдық. Алманы турауға кірсеміз. Алманы 4 бұрышты етіп тураған жөн. Сағындым Алматымды демекші. Біздің Алматы Алманың отаны. Сондықтан қыс мезгілі болсын, жаз мезгілі болсын, базардан, дүкеннен кез келген уақытта алманы табуға болады. Алманы турап болған соң жұмыртқаға кірсеміз. Ыдысқа жұмыртқаны жарып, сүт құйып, аздап тұз себуді де ұмытпайық. Жұмыртқаны араластырамыз және кеспенің піскенін күтеміз. Ал кеспе дайын болғаннан кейін арнайы ыдысқа кеспені саламыз. Қасықпен жайып қойсаңыздар болады. Үстіне алма саламыз. Алма салғаннан кейін араластырып қойсаңыздар да болады. Неге алма салды деп таңғалмаңыздар, өйткені құрамында көмірсу бар. Адам ағзасына пайдалы тағам жасап жатырмыз. Алмадан кейін кептірілген жемістерді саламыз. Қара өрік, қызыл өрік. Және жұмыртқаны бетіне құямыз. Жүзсексен градустық пешке беті сарғайғанша орналастырамыз. Күтеміз. Пештен шыққан бойда ас дайын деуге болады. Күндеріңіз сәтті болсын. Әрине, мынадай тамақ